Сәлеметсіңдер ме оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Маған бәйшешек ұнайды». Бүгінгі сабақта салыстыру негізінде ақпарат, кейіпкер туралы қарапайым ой-пікірімізді айтуды, сөйлеу барысында көптік, тәуелдік, жіктік, септік жалғауларын дұрыс қолдануды үйренеміз. Оқушылар, экранда көрсетілген суреттерге назар аударайық. Алдыңғы білімге сүйеніп, гүлдердің атауын дұрыс табайық. Иә, бұл раушан. Бұл бәйшешек. Әрине, бұл қызғалдақ. Ал мына сипаттауға қарап, қандай гүл екенін айтайықшы. Қар кетісімен шығатын алғашқы көктем гүлі. Көктемнің көрікті гүлдерінің бірі. Биіктігі 15 сантиметр. Ерте көктемде наурыз айының бас кезінде көктеп, бүршік жарады. Иә, дұрыс айтасыздар, бұл бәйшешек гүлі. Ендеше жаңа сөздермен танысайық. Маған, саған, ұнайды, ұнай ма? Маған, саған, ұнайды, ұнай ма? Жаңа сөздерді оқып, бірнеше рет қайталаймыз. Қазір мен мәтінді оқимын. Мұқият тыңдайық. Тыңдалым барысында жаңа сөздерге мән бере отырыңдар. Әлібек, саған қандай гүл ұнайды? Маған раушан ұнайды. Әнел, саған қандай гүл ұнайды? Маған қызғалдақ ұнайды. Саша, саған қандай гүл ұнайды? Маған бәйшешек ұнайды. Балалар, енді өздерін қайталап оқыңдар. Бәйшешек, қызғалдақ, ұнайды сөздеріндегі ерекше боялып тұрған дыбыстарды дұрыс айтуға тырысайық. Енді назарларыңды тыңдалымнан кейінгі тапсырмаларға аударыңдар. Тыңдалған мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік. Дескриптор. Мәтін бойынша сұрақтарға дұрыс жауап беру, төртінші сұраққа өз пікірін айту. Әлібекке қандай гүл ұнайды? Әнелге қандай гүл ұнайды? Сашаға қандай гүл ұнайды? Ұстазға қандай гүл ұнайды деп ойлайсың? Ендеше өз жауабымызды тексереміз. Әлібекке раушан ұнайды. Әнелге қызғалдақ ұнайды. Сашаға бәйшешек ұнайды. Төртінші сұраққа, мысалы, ұстазға ақ раушан ұнайды деп ойлаймын деген жауап айтуға болады. Екінші тапсырмада дескрипторды басшылыққа ала отырып, қандай әріптер түсіп қалғанын таба қояйық. Қане, кім дұрыстап деген өз нұсқамызды тексеріп көрейік. Қызғалдақ, бәйшешек, ұнатамын, раушан, ұнайды, әдемі. Жарайсыңдар, олай болса, келесі тапсырмаға көшейік. Суреттерге қарай отырып, сызба бойынша сөйлем құрастырамыз. Дескрипторды басшылық қаламыз. Сызба бойынша сөйлем құрастыру, жалғауларды дұрыс жалғау. Өз нұсқамызды дұрыс жауаппен тексерейік. Аю гүлдерге су құйды. Әнелдің гүлдері әдемі. Гүлдер жайқалып өсіп тұр. Оқушылар, жалғауларды түріне ажыратайық. Ға-ге қандай жалғау? Дың-дыңше.
Дардер қандай жалғау? Әнелдің гүлдері дегенде, ә қандай жалғау? Ия, ғаге бары септігінің, дың-дың үлік септігінің жалғауы, дардер көптік жалғауы, әнелдің гүлдері әдемі дегенде, әуелдік жалғауы. Қане балалар, сабағымызды қорытындылай келе, мына сөздерді есімізде жақсылап сақтап алайық. Маған бәйшешек ұнайды. Саған қызғалдақ ұнай ма? Әнелге Раушан ұнайды деп ойлаймын. Оқушылар, бүгін біздер маған бәйшешек ұнайды тақырыбымен танысып, мақсатымызға жету үшін тапсырмаларды орындап, алған білімдерімізді жүзеге асырдық. Олай болса, көңілге гүл шоғы арқылы сабақтағы әрекетімізді бағалайық. Керемет! Балалар, мен сендерге өзіндік жұмыс ретінде досыңмен сөйлесіп, диалогты толықтырып келуді ұсынамын. Дескриптті басшылыққа алуды ұмытпаймыз. Яғни, көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып, диалогты толықтыру, тәуелдік жалғаулы сөздерді дұрыс тауып астын сызу. Назарларыңызға рахмет, сабағымыз аяқталды, сау болыңдар!